айтаймыз. Бірінші топқа көңіл бөлейік. Кәнеке, бірінші топқа сөз. Бізде жәдігерлер сөйлейді. Бізге сонай тақырып келген. Ал енді біз ол тақырыпқа деген бұрынғы заманнан қалған бізге жәдігерлер әңгімелеп өтейіз деді. Мысалы, біз ең бірінші даңғыраны салдық. Ол даңғырада жаңа сайт бұл сіздер айтып кеткендей жаңағы кеңес үкіметінде осыны пайдаланған болатын. Осы даңғыраның ұрғанның арқасында олар бір жерге жиылысқа, сондай жерге жиналған болады. Пионерге жиналған. Алдын ала болса, біздің қазақстан көшпелі өмір салтын кешке өткен, бұл деген олар кезде тез жиналып, тез құрылып, сондай болған. Міне, бұл петроглифтер, біз бұл сол заманнан қола дәуірінен қалған тастар. Бұл жерде біз күнбасты адамды бейнеледік. Күнбасты адамдарының бейнесі табылық қайдың табылғалы? Жем? Жетсу өміріне табылған болады. Және де, міне, бұл қазақшымыз тұқсандығы. Алмасы жаңа біз деген әлдегенде ақырдастың біз өлдеріңіз. Ал бұл құмыран. Бұл ерте заманда пайдаланған. Отырында жақсы. Міне бұл қазақтың ұлттық аспабы домбыра. Домбыраның қандай түрлері салынады деп? Қос шекті деген домбыраны домбыраны. Осы өзіңізге берген тапсырмаңыз деген өзіміздің президентіміз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың қанат сөзі. Сөздің аяқтарымыз келді. Ол сөздерінде туған жерге айрықша аңғарлықпен атсалысу шынайы патриотизм маңызды көрінісі деп айтқан. Жақсы, ол назар салғаныңызға рахмет. Келесі екінші топқа сөз берейін, балы. Екінші топқа сөз, жақсы жұмыс сөздерін жетті сөз. Дау қазы бетік жоғысын өкінде. Ағмар алып сөз. Орын ұрсырмаға әтемесің болып, сөз жөзі. Бізге ауызымыздың біздің ауымыздан көптеген бұлай туғанға шыққан ол жақта Асық Лалиевы, Мүзікәрізі жиыны, Шарапат Алтыбайлы сияқты ақылымызындай шығармалары көп адамдар шыққан болатын. Бізде Асық Лалиевының аманат кітапта көптеген тақырыптар жазылған. Және оятта 2015 жылы кітаптары Тұрсынбекке өзін таныстыру Асқар Бейді Алпырыс Тұлған күн деген кітаптары бар. Шығармалары. Біз солармен бақтарлар, олар біздің ауылымыздың, біздің ауылымызды көркейткен кісілер, олар бізде, оларды біз ешқашан ұмытпаймыз. Ал енді біздің ең үлкен мақтанышымыз, қайсы тағы несіндер балы? Сүйретті президентті жанында жүріп. Кептес Исабай ұлы атамыз, е? Кептес, бұл кісі кім екен? Аграрлық университетін, Алматы аграрлық университетін. Кімі? Отырамыз балы. Жақсы. Үшінші топқа берген тапсырма. Тәуелсіз Қазақстан. Жоқ, балаларға көрсетеміз бұлай. Бізде Тәуелсіз Қазақстан дегенде біз Қазақстанда әнін бұл мемлекеттік грамотамыз. Тұңғыш президентіміз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев. Ол 1997 жылы құрылды. 1991 жылы 16 желтоқсанда тәуелсіздік күні. 6 шілде Астана күні рәміздер еліміздің тарихын, дәстүрін, болашағын айқын көрсетеді. Сонымен балар отырамыз. Сонымен үшінші топтықы тәуелсіз Қазақстан болады. Негізінде балы?
үшінші топты жұмысымен саламызды аяқтайық, тәуелсіз Қазақстан. Сонда біз қандай жетістіктерге жеттік? Қандай жетістіктерге жеттік? Мемлекетіміз егемен демократиялық болды. Одан кейін? Өзіміздің астанамыз бар. 93 жылы бірінші конституция, 95 жылы 30 тамызда ата заңымызды қабылдады. Ата заңның негізгі мақсаты қандай еді балалар? Халқымыздың экономикасын көтеру, тағы. Тәуелсіз Қазақстан тағы неге жеттік? Тәуелсіз Қазақстан болады. Өзіміздің теңгемізді шығардық. Өзіміздің ұлт теңгемізді шығардық. Өзіміздің тәуелсіздік алғаннан кейінгі жылдардың арасында біз дамыған ұлттардың қатарына қосылдық. Дұрыс, дамыған ұлттардың қатарына қосылдық. Оның ішінде Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев міндетті түрде Қазақстан халқына не жібереді екен балалар? Жолдау жібереді. Бұл жолдауда нелер жазылады екен? Жолдауда алға қойған мақсаттар, сол мақсаттарға біз не істеп отыруымыз керек? Жетіп отыруымыз керек. Енді білім саласына көңіл бөлейік. Білім саласында қандай реформалар балалар жүргізілді? Білім саласында қандай реформа? Ең бірінші ол қандай бала? Үш тілділік. Ол керек пе бізге үш тілділік? Әрине керек үш тілділік. Қандай тілдер ол? Ағылшын. Өзіміздің ең бірінші ана тіліміз орыс тілі және ағылшын тілі. Қандай өзгерістер болды? Үш тілділік. Одан кейін негізінде білім сапасын көтеруге міндетті түрде жақсы оқып алдыға келе болашақ мемлекетіміздің кімдерсіңдер сендер? Патриоттарымыз. Патриоттарсыңдар, болашағысыңдар. Мемлекетіміздің туы негізінде кімдердің қолдарында болады? Жастардың қолдарында. Сондықтан міндетті түрде сабағымызды қорыта келе, не деп айтамыз? Жақсы білім алу. Өзіміздің шағын мұражай туралы сендерде қандай көңіл? Пайда. Иә, қандай пайда болды? Не деп айтасыңдар? Кәнеке, не деп айтасың? Мұражай. Өзіміздің кішкентай ауыл болса да, нелер? Жәдігерлер? Жәдігерлер. Бар екен жәдігерлеріміз, одан кейін. Өзіміздің тауда тастар табылған. Иә, өзіміздің тауларымыз әртүрлі жәдігерлер табылған. Кәнеке, Дина тағы не болса да? Отыра ғой. Біз деген осы өзіміздің ауылымыздан қандай заттар табылғанын, қола дәуіріндегі қандай қыш құмыраларды, тағдан есептеуіш құралдарды, дауылпаздарды бәрімен таныстық, және де қандай ұлы ауылымыздың да көріндей бен көстір азаматтарында білдік. Өмір баяндарымен, кітаптарымен де таныстық. Сонда балалар қалай ойлайсыңдар, негізінде мұражайлар керек пе екен? Керек. Керек екен. Бүгін сабақта қызықты өтті ма сендер үшін? Иә. Әрине қызықты өткені көп нәрсені бүгін сабақта алды. Балалар, осымен сабағымыз аяқталды. Қатысқандарына көп-көп рахмет.